Армстарт келеферде көкше ақпарат жаңалықтар тізгінде Айсауле Сезбек, сурдо аудармашы Любовь Сенченко. Алдымен аңдатпа. Өңірде 14 елді мекенге газ тартылмақ, бұл туралы сәлден кейін мен Жансұлу Жиенқұл тарқатып айтамын. Енді түлек колледжден дипломмен бірге еңбек кітапшасында алып шығады. Мұндай бастаманың игілігін 36 мамандық бойынша өңірдегі 28 колледжде білім алып жатқан 4000-нан астам студент көреді. Бұл туралы толығырақ мен Бақытжан Отарбаева сәлден соң айтып беретін боламын. Көкшетауда ең жас кәсіпкер тұрады, оның жасы небәрі 12-де. Бұл туралы толығырақ мен Абзал Азаматұлы айтамын. Ақордада Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы стратегиялық серіктестікті дамыту тетіктері талқыланды. Қасым-Жомарт Тоқаев Өзбекстанның сыртқы істер министрі Абдулазиз Камилевті қабылдап, екі елдің қарым-қатынасы әлемдегі күрделі жағдай мен пандемияға қарамай жоғары деңгейде дамып жатқанын атап өтті. Ал көрші ел дипломаты Өзбекстан президентінің қазақ басшысына сәлемін жолдап, Ташкентте өтетін Орталық Азия және Оңтүстік Азия өңірлік өзара байланыстар, сын-қатерлер мен мүмкіндіктер атты халықаралық конференциясына қолдау көрсету туралы өтінішін жеткізді. Қасым Жомарт Тоқаев та Шавкат Мирзиевқа жылы лебізін білдіріп, эпидемиологиялық ахуал жақсарғаннан кейін Қазақстанға сапармен келу туралы ұсыныс жасады. Президент сондай-ақ Ресей басшысы Владимир Путинмен телефон арқылы сөйлесті. Екі жақты ынтымақтастық пен Евразиялық экономикалық одақ аясындағы өзара іс-қимыл мәселелерін талқылады. Қасым Жомарт Тоқаев екі елдің пандемияға қарсы күрес жұмыстарына оң баға берді. Тараптар халықаралық нарықтағы бүгінгі үрдістер мен сын-қатерлерді ескере отырып, энергетика саласындағы бірлескен жұмыстарды жалғастыруға келісті. Біздің заңнамалар тұрақсыз, қабылданатын заңдардың жартысына түзетулер мен өзгерістер енгізу соның көрінісі. Сенаттан норма шығармашылықты жетілдіру мәселелерін түсіндірген әділет министрі сынға ұшырады. Яғни заң жобасын әзірлеушілер әлеуметтік бағыт пен оның тиімділігін елемейді. Тек құжатты рәсімдеу және формальды құқықтық жағына мән береді. Бұл құқықтық қателіктерге сот дауларына соқтырады, дейді Қанатбек Сафинов. Былтыр сенатта 110 заң жобасы қабылданса, 18-і кері қайтарылған. Нет закона, в который мы не вносили изменения. Өзгеріс енгізілмеген заң қалмады. Мен осы заңдардың көптігін және олардың тұрақты өзгерістерін тоқтатуға бағытталған тиімді тосқауыл таппадым. Алайда заңнамалық техникада мұндай құралдар мен әдістердің бары белгілі. Дегенмен норма шығармашылықты жетілдіретін заң жобасы екінші оқылымда қабылданды. Бұдан былай мемлекеттік органдар заң нормаларын халыққа қарапайым тілмен түсіндіруі тиіс. Сондай-ақ әр заң жобасы кеңінен талқыланып, түсіндіру жұмысы қатар жүргізіледі. Ғылыми құқықтық сараптамадан өтіп, мамандар пікірі де ескерілмек. Соңында заңдардың тиімділігін анықтау бойынша қосымша іс тағы атқарылады. Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығын ЮНЕСКО деңгейінде атап өту керек. Сенат депутаты үкімет басшысына сауал жолдады. Алтынбек Нұхұлы ұлт ұстазына арналған шаралардың терең мазмұнда атқарылуына баса мән берді. Алаш қозғалысының рухани көсемін насихаттайтын деректі және көркем фильмдерді түсіру туралы ұсыныс айтты. Тағы тұлғаны тұғырға қондыру жайда көтерілді. Елордадағы көшесінің бойынан еңселі ескерткіш тұрғызу. Мұндай сәулетті ескерткіштер өзі қызмет жасаған Қызылорда, Семей, Алматы қалаларынан да орын алуы керек. Құқық қорғау саласын цифрландыру жең ұшынан жалғасқан жемқорлыққа тосқауыл болады. Бас прокуратурада комитеттердің көшпелі отырысы өтіп, мәжіліс депутаттарына сандық жобалар таныстырылды. Бас прокурордың орынбасары Марат Ахметжановтың сөзінше, бұл технология мемлекеттік органдар қызметінің ашықтығын мемлекеттік бақылау мен қадағалаудың сапасын арттыруға бағытталған. Тексеру субъектілері мен объектілерінің бірыңғай тізілімі жүйесін 60-тан астам мемлекеттік орган пайдаланады. Жүйе кәсіпкерлерді бақылаушылар тарапынан негізсіз қысымнан қорғаудың негізгі құралы болмақ. Осы арқылы кәсіпкерлер тексерушілердің әрекеттерінің заңдылығын тексере алады. Біз үшін сапалы заңдарды әзірлеу мен қабылдау ғана маңызды емес, олардың қалай жұмыс істейтіні мен тиімділігі де маңызды. Сонымен қатар азаматтарды қорғау, мемлекеттік органдардың келетін өтініштерін сапалы қарау, кәсіпкерлікті дамыту мәселелері әрдайым мәжіліс депутаттарының бақылауында. Мемлекет басшысы бұған зор көңіл бөліп, алдымызға тиісті заңнамалық міндеттер жүктеді.
Әлем бойынша коронавирус инфекциясын жұқтырған 217471 жағдай тіркелді. Ал елімізде бір тәулікте 869 адамнан вирус анықталды. Павлодар облысында 114, Нұрсултан, Алматы қалаларында 105 жағдай тіркелді. Батыс Қазақстан облысында 84, Ақмола облысында 72, Шығыс Қазақстан облысында 71 тұрғыннан инфекция анықталды. Қостанай облысында 69, Қарағанды облысында 65, Алматы облысында 61 адам қауіпті індет жұқтырған. Атырау облысында 35, солтүстік Қазақстан облысында 32, Ақтөбе облысында 19 адам вирус жұқтырды. Жамбыл облысында 11, ал Түркістан облысы мен Шымкент қалаларының арасында 8 жағдай тіркелді. Қызылорда облысында 6, Маңғыстау облысында 4 адам індет жұқтырған. Дәрігерлер қазақстандықтарды барлық санитарлық эпидемиологиялық талаптарды сақтауға шақырады. Ақмола облысында коронавирус инфекциясының таралуы бәсеңдеп келеді. Өңір қазір сарыаймақта. 20 ақпанда ресейлік Спутник V вакцинасын алғаш жеткізгенде екпенің екінші бөлігінде қабылдамақ. Вакцинаның әсерімен аймақтағы эпиджағдай туралы облыстық денсаулық сақтау басқармасы жетекшінің орынбасары Нариман Сыздықов мәлімдеді. 18 ақпандағы ақпаратқа сәйкес облыста 529 науқас стационарлық, 657 науқас амбулаториялық ем алып жатыр. Облыс бойынша төсек орын саны 1583 болса, қазір оның 33% толық. Күн сайын 38-45 адам жазылып шығып жатыр ауруханадан. Бүгінгі мысалы күнімізге 46 адам неден шықты, ауруханалардан шықты, 30 адам ауруханаға жатқызды. Бүгінге дейін 1075 медицина қызметкері вакцина алған. Басқарманың ақпаратына сүйенсек, екпе алғандардың 20% уақытша шаршау сезімін бастан кешірген. Өкінішке орай бастатқан адамдар бар, бірақ ол медициналық жағдайымен бойынша, противоказание бойынша осы күнімізге 45 адам противопоказание болды. Бірақ на вакцина егуден кейін ондай үлкен ешқандай қиыншылығы побочный действие болған жоқ, оны біз тексерген жоқпыз. Ақпанның соңында ресейлік вакцинаның тағы 100 мың дозасы жеткізіледі деген жоспар бар. Ол кезеңге облыста 24 егу пункті дайындалыпты. Барлығы мұздатқыш камерамен жабдықталған. Екпені ерікті түрде алам дегендер болса, емханаларға алдын ала өтінім қалдыруға болады, деді Нариман Сыздықов. Сонымен қатар ақмолықтардың денсаулық сапасын арттыру мақсатында биыл ауылдардағы медициналық мекеме жөнде жұмыстарын жүргізу көзделіп отыр. Айсәуле Сезбек, Азаматбек Мағамбетов, Шохан Тәукеев, Көкше ақпарат. Қазақстанда жыл сайын 300-ден астам адам сүйек кемігі трансплантациясына мұқтаж. Олардың тең жартысы балалар мен жасөспірімдер. Бұл дерттің дауасы дің жасушаларын ауыстыру. Бірақ мәселе де осында. Ақмолада аталмыш аурудың донорлары тапшы. Қазақстанда гемопоэтикалық дің жасушаларына донорлардың тізімі жасалуда. Ол сүйек кемігінің доноры болуға келіскен адамдар туралы ақпаратты жинақтайды. Республикалық базада осындай 6700 донор бар. Ал Ақмола облысы бойынша тек 451. 2019 жылмен салыстырғанда көрсеткіш айтарлықтай төмендеген. Статистика антигендердің кең таралған үйлесімі бар адамдар үшін донор табу мүмкіндігі 10001, ал сирек кездесетін түрлер үшін 10 000 000-да 1 екенін көрсеткен. Я состою в регистре. Мен дің жасушасына донорлардың тізіміне өткен жылы қан тапсырып тұрдым. Егер аурудан зардап шегетін науқастар менің қанымды қажет етсе, мен донор болуға қуаныштымын. Барлық азаматтарды біреудің өміріне араша түсіп, дің жасушаларына мұқтаж адамдарға донор болуға шақырамын. Кезгелген адам белгілі бір пациентке донор бола алмайды. Тіпті туған ағасы немесе әпкесінің донор болу ықтималдылығы 30%-тен аспайды. Отбасындағы 10 баланың ішінен ешбірінікі сәйкес келмеуі әбден мүмкін. Егер донор науқасқа HLA антигендер жүйесі, яғни тіндік үйлесімділігі бойынша сәйкес келмесе, қабылдамау реакциясы жүретте науқастың сауығып кету мүмкіндігі қалмайды. Людям с какими заболеваниями? Гемопоэтикалық дың жасушаларының трансплантациясы, иммун тапшылығы, алмасу аурулары, гематологиялық және онкологиялық аурулары бар адамдарды құтқаралады. Бұл лейкемия немесе қан қатерлі ісігі деп аталады. Дәрі-дәрмектермен қалпына келтіруге немесе ұзақ мерзімдік ем шарамен жақсартуға болады. Бірақ бұл кейде мүмкін емес. Ондайда құтқарудың жалғыз жолы гемопоэтикалық дың жасушаларының трансплантациясы ғана.
Дің жасушаларының донорлығы анонимді әрі тек жазбаша келісіммен ақысыз жүргізілет. 18-45 жастағы азаматтар донор бола алады. Дің жасушаларының донор болу үшін Ақмола облыстық қан орталығына жүгіну қажет. Өзіңізбен бірге жеке куәлігіңіз болса жеткілікті. Айсәуле Сезбек, Муслим Асхатова, Данияр Жұмағұлов, Көкше ақпарат. Жарқайын ауданы астықты өлке. Былтыр аудан 600 мың тонна егін орып алды. Облыс әкімі Ермек Маржықпаев өңірге жұмыс сапары барысында ауыл шаруашылығы кәсіпорындарының бірінде болды. Державинск агропром техникасы серіктестігінің егістік алқабы 5000 гектарға жоқ. 40 адам еңбек етеді. Кәсіпорын өсімдік шаруашылығымен қатар ауыл шаруашылығына қажетті техникаларды жөндеумен де айналысады. Там не только аппаратура, и вложенные пары, и ол жерде қондырғылар ғана емес, соқа агрегаттары, бүркіштер де жасалады. Жұмыс ауқымды, бірақ қазір біршама азайды. Өйткені жыл сайын жаңа техника көбейіп жатыр. Ескі техниканы жаңасына ауыстырған кезде жөндеу жұмыстары көп болады. Кәсіпорынның автопаркінде техниканың түр-түрі бар. Бұл жерде тракторлар жөндейтін цех, жылыту қондырғылары мен екі гаражда орналастырылған. Өңірдің аграрийлері көктемгі егіс науқанына дайындықты бастап кетті. На 2021 год 631 мың гектар жерге дән сіңірмекшіміз. Өткен жылмен салыстырғанда егістік көлемін 1,5 мың гектарға ұлғайтып отырмыз. Жайылымға қатысты барлық ауыл шаруашылығы субъектілеріне ескерту қағазын жібердік. 68 мың гектардай қаралды. Мал басына байланысты ара қатынасын айқындап алдық. Былтыр ретке келтірілмеген сәттер болған. Мораторий аяқталса жерлерді қайтарып аламыз. Аудан бойынша 8 мыңға жуық техника бар. Биыл жарқайыңдықтар ет, сүт пен жұмыртқа өндірісін ұлғайтуды көздеп отыр. Облыс әкімі мал шаруашылығы мен қайта өңдеу өнеркәсібін дамыту қарқынын жеделдетуді тапсырды. Өсімдік шаруашылығында бетке ұстар кәсіпорындар бар. Білікті мамандар да жеткілікті. Жерлеріңіз құнарлы, тәжірибеде де жеткілікті. Бірақ мал шаруашылығы ақсап тұр. Бидайды сатуда да іркіліс бар. Шекарамен айтарлықтай мәселелер бар екенін жасырын емес. Сондықтан малға азық дайындау үшін қайта өңдеуді қолға алу керек. Облыс әкімі Ермек Маржықпаев өсімдік шаруашылығын дамыту қарқынын бәсеңдетпеуді тапсырды. Сонымен қатар көктемгі егіс науқанына сапалы дайындық та күн тәртібіндегі өзекті мәселенің бірі. Ауыл шаруашылығы кәсіпорындары өлместің күйін кешпей қызу іске кірісулері қажет, деді аймақ басшысы. Жансұлу Жиенқұл, Аслан Абуталипов, Азамат Бекмағамбетов, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат. Былтыр облыс бойынша 35 лауазымды тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Бұл туралы облыстық әдеп кеңесінің отырысында мәлім болды. Сондай-ақ мемлекеттік қызметшілерге қатысты екі тәртіптік іс қаралды. Өткен жылы әдеп жөніндегі кеңес 10 отырыс өткізген. Мемлекеттік қызметшілердің заңға қайшы әрекеттері мен бұзушылықтарына қатысты, әр шағым мен арыз талапқа қатысты мемлекеттік қызмет істері жөніндегі департаменті алдын ала тексерулер жүргізеді. Оның нәтижесі әдеп жөніндегі кеңесте жарияланады. Мемлекеттік қызметтің тәртібін бұзуға және жеке жауапкершілікке қатысты 18 мәселе қаралды. Әр қайсына қатысты жауапкершілікке тарту жөнінде нақты шешімдер шығарылды. Әдеп жөніндегі кеңестің және департамент жанындағы жұмыс тобының отырыстарында да өзекті мәселелерді анықтаймыз. Азаматтардың шағымдарын зерттейміз. Азаматтарды бүгінгі күні толғандырып отырған мәселелерді назарға аламыз. Әдеп жөніндегі кеңесте екі тәртіптік іс қаралды. Біріншісі, Аршалы ауданы әкімі аппараты басшысының қызметтік көлікті жұмыстан тыс уақытта пайдаланғаны және оны жұбайына бергені үшін сөгіс берілді. Поэтому давайте здесь чисто с этических позиций рассматривать. Если она действительно использовала в личных целях, допустим, да, ездила в баню, на базар, в ЦУМ, тогда понимает. Атбасар ауданы құрылыс бөлімінің жетекшісі өзінің туған әпкесі басқаратын кәсіпорынмен мемлекеттік сатып алу туралы келісім шартқа қол қойған. Әдеп жөніндегі кеңестің мүшелері лауазымдық қызметіне сәйкес емес деген шешім шығарды. Кеңес отырысында Ақмола облысы әкімшілігі әдеп жөніндегі уәкілінің есебі тыңдалды. Әдеп жөніндегі уәкілдерді жетілдіру мақсатында біз облыс әкімі бекіткен жоспарды дайындадық. Онда азаматтарды жеке мәселелермен қабылдау, көшпелі жиындардың арнайы жоспары дайындалып бекітілді. Біз жеке және консультативтік кеңесте өткіземіз. Қалалар мен аудандардың барлық әкімшіліктерінде аппараттың құрылымдық бөлімшелердің жетекшілері, аудандарда әкімдердің орынбасарлары бұл жұмыстарды жүзеге асырады.
Әдеп жөндегі уәкілдің айтуынша, өткен жылы 78 шағым келіп түскен. Оның 47-сі бойынша қызметтік тергеу жүргізіліп, 35 мемлекеттік қызметші жауапкершілікке тартылды. Жансұлу Женқұл, Аслан Абуталипов, Василий Вережников, Жамбыл Балтаев, Көкшақпарат. Ақмола облысындағы ауыл аймақтарды газбен қамту ісі жылдан жылға ілгерілеп келеді. Биыл аймақтың 14 елді мекеніне ұзындығы 210 шақырым болатын газ тарту желілерінің құрылысы аяқталады деп жоспарланып отыр. Облыста көгілдір отмен қамту ісіндегі жоспарлар жайында тілшіміз Жансұлу Женқұл баяндайды. Газбен қамту ісі әлі де өзекті мәселелердің бірі болып отырғанын ескерсек, бүгінде ел аумағында бұл жұмыстар ауқымы сәтімен жүріп келеді. Облыс әкімі Ермек Маржықпаев аймақты көгілдір отынмен қамтамасыз ету қарқын алып келе жатқанын айтты. По первую очереди разработана проект-смет документации для бүгінгі таңда Аршалы және Целиноград аудандарының 20 ауылын көгілдір отынмен қамтамасыз ету үшін 13 газдандыру жобасының жобалық сметалық құжаттар әзірленді. Жобаның құны шамамен 19 миллиард теңге. Целиноград ауданының 8 елді мекенін газдандыруға қатысты құжаттар әзірленіп жатыр. Ал келесі жылы 6 ауылға 789 шақырым газ құбыры тартылады. Былтыр көпқабатты 644 тұрғын үйдің бұған дейін істен шыққан құрылғылары жөнделіп, орталықтандырылған газбен қамтамасыз етілген. Жоспар бойынша алдағы жылда қала мен ауылды қамтамасыз ету үшін жобалық сметалық құжаттар әзірленіп, өңірде құбыр тарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. По состоянию на 1 января 2021 года биыл қаладағы көпқабатта 246 тұрғын үйге газ берілді. Қарап отырсаңыз, 14693 азаматты жыл басынан бері көгілдір отынмен қамтыдық. Жалпы Сарыарқа магистральды жобасы жіті қадағаланып, елордағы жақын ауылдарға газ тарту мәселесін шешіп жатырмыз. Газдандыру ел дамуына серпін беретін ауқымды жоба. Бұл мәселе облыста да өзекті. Өйткені көмірмен жанатын қазандықтардан ауаға зиянды заттардың шығарылуын азайту мәселесін шешуге мүмкіндік береді. Жансұлу Женқұл, Василий Вережников, Алмас Сәдуақасов, Көкшақпарат. Арқада қыс қаһарына қайта мінгенге ұқсайды. Ауа райының күрт өзгеруіне және жолдағы көріну деңгейінің төмендеуіне байланысты Ақмола облысы бойынша бірнеше бағыттағы тас жол жабылды. Төтенше жағдай мен ауа райын болжау қызметі бірнеше күн бойы алдын ала дабыл қақты. Қазіргі уақытта республикалық маңызы бар 6 облыстық деңгейдегі 31 бағыттағы тас жол жабық. Бірақ соның өзіне құлақ аспай жолға шыққандар бар. Өкінішке орай Зеренді бағытындағы тас жолда орын алған жол көлік оқиғасынан 2 адам қаза тапты. На закрытых участках автодорог выставлены мобильные посты. Автожолдардың жабық бөліктерінде мобильді бекеттер орналастырылған. Құтқарушылар қауіптілік жайында көлік жүргізушілерімен түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Азаматтарды уақытша орналастыру үшін қазіргі уақытта 257 жылу бекеті дайындалды. Сондай-ақ 3 медициналық құтқару пункті де жасақталған. Ақмола облысы бойынша әлі бірнеше күн құбылмалы ауа райы анықталады. Аймақтың біраз аумағында қалың қар жауады. Синоптиктер алдағы демалыс күндеріне болжам жасап отыр. На большей части территории области усиливается ветер. Секундына 15-23 метрге дейін ұйтқыған жел тұрады. Сондай-ақ қатты бұрқасын болып, жолдардағы көру деңгейі 50 метрге дейін ғана жету ықтимал. Ертең күндіз жел біршама саябырсиды. Бірақ түнде кей жерлерде 20-25, кей жерлерде 17 градусқа дейін суытады. Күндіз 15-20, кей жерлерде 12 градусқа дейін ауа температурасы төмендейді. Қатты жел Жақсы ауданындағы мәдениет үйінің шатырын ұшырып әкеткен. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Құтқарушылар төтенше жағдайлардың алдын алу мақсатында осы күндері тұрғындардың алыс жолға шықпауын ескертеді. Абзал Жұмабек, Зарина Дүйсекеева, Азамат Бекмағанбетов, Көкше, Ақпарат. Білім туралы заңға енгізілген өзгерістерге сәйкес дуальды оқыту туралы шарт жұмыс өтілін растайтын құжаттар тізбесіне енгізілді. Республика бойынша 535 колледж дуальды оқыту жүйесімен жұмыс істеп жатыр. Осылайша орта арнаулы оқу орнын тәмамдаған жас маманның біліктілігі бойынша жұмысқа орналасуына жағдай жасалып отыр. Тілшіміз Бақытжан Ұлтарбаева баяндайды. Колледж қабырғасынан енді түлеп шыққан түлек үшін күрмеуі қиын мәселе жұмыс табу. Өйткені жұмыс берушінің ең басты талабы еңбек өтілінің болуы. Бұл мәселе өз шешімін тапты. Өйткені енді колледж түлегі дипломмен бірге еңбек кітапшасын бірге алып шығатын болады.
Мұндай практиканың игілікті бастаманың пайдасын өңірдегі 28 колледжде 36 мамандықта оқитын 4000-нан астам түлек көруде. Фазыл Хасиет Жанайдар Мусин атындағы Көкшетау жоғары қазақ педагогикалық колледжінің 3-ші курс студенті. Ол білім заңына енгізілген жаңа түзетулер аясындағы жағымды жаңалыққа қуанған 4000 студенттің бірі. Қасиет қазір Нұрбала балабақшасында өндірістік тәжірибеден өтіп жатыр. Бұл практика бізге көптеген нәрселерді үйретті деп айталамын. Яғни, әдіскермен бірге жұмыс атқарған кезде біз осы мамандықтың барлық қырсырын үйрендік. Яғни, соңғы өзгертілген заңдарға сүйенетін болса, кәсіптік практика еңбек өтіліне есептелетін болады. Яғни, мен бұған өте қуаныштымын, себебі бұл біздің алдағы болашақтағы жұмыс табуымызға, еңбек етуімізге үлкен үлесін қосады. Колледж басшылығының айтуынша, дуалды оқыту жүйесі аясында мектепке дейінгі білім беру мамандығының 26 студенті өндірістік тәжірибеден өтуде. Білім ошағы кәсіптік практиканы өңірдегі кәсіпкерлер палатасымен және өндірістік тәжірибеден өтетін мекемемен 3 шақты келісімшарт арқылы жүзеге асырып отыр. Жалпы бұл кәсіптік практиканың тиімділігі, басқа жаңағы мамандықтардан ерекшелігі, практикада тәлімгер сайланады. Осы тәлімгер біздің студенттерімізге жаңағы осы колледжде алған теориялық білімдерін практикада жастыруына жалпы өздерінің септіктерін тигізеді. Айта кететін жайт, дуалды оқыту жүйесі бойынша белгілі бір мекемеде өндірістік тәжірибе кезінде студент өзін жақсы жағынан көрсете алса, сол жерге ресми түрде жұмысқа орналасуға да мүмкіндігі бар. Бақытжан Отырбаева, Павел Салабьев, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат. Көкшетауда ең жас кәсіпкер тұрады. Оның жасы небәрі 12-де, бірақ Зауырбек есімді балғын кәсіпкер тапқан табысын толығымен қайырымдылыққа жұмсайды. Яғни ол маймақ дертіне шалдыққан балдырғандарға ортопедиялық аяқ киім және қажетті заттар алып береді. Оның өзіндік сыры да бар. Бұл жайлы әріптесім Абзал Азаматұлы біліп қайтты. Бұл балғын кәсіпкердің негізгі жұмысы. Зауырбек осындай ыдыстар мен жиделердің сыртына неше түрлі суреттер бейнелейді. Ал түрлі түсті дизайндерді интернеттен өзі іздеп табады. Оның өнімдеріне сұраныс та жоғары. Ал түскен қаржыға дертке шалдыққан балаларға көмек көрсетуді көздейді. Оған себеп бір кездері жас кәсіпкердің өзі де осы аурудың ілмегін елініп күрескен, сөйтіп жеңіп шыққан. Міне, содан бері Зауырбек маймақ дертімен ауыратын өзіндей балаларға көмек көрсетіп жәрдемдесуді мақсат еткен. Я хочу, чтобы маленькие косолапики. Мен осы дертке шалдыққан кішкентай балалардың мұңайғанын қаламаймын. Осы ауруды жеңіп шығу үшін сәлде болсын көмектесім келеді. Дертіне шипаз деген балғын кәсіпкер ұзақ жыл аурухана төсегіне таңылған, бірнеше рет операция жасатыпты. Десе де Қостанай қаласындағы соңғы отасы сәтті болып, Зауырбек аяғына нық тұрады. Бірақ сол кездегі қасірет пен қайғыға толы кезеңді жас кәсіпкер бір сәтте ұмытқан емес. Бәрі есімде. Мен мүлдем жүре алмадым. Айлап төсекте жаттым. Аяғымда гипс болды. Мені осы кәсіпке итермелегенде сол кездегі дертеді. Бүгінде Ақмола облысы бойынша осы дертке шалдыққан балғындар саны 900-ге жоқ. Соның бірі Бурабай ауданына қарасты Кеңесара ауылының тұрғыны Бақтияр Беспаев. 10 жастағы Бақтиярдан бұл дерттің белгілері туған кезден ақ біліне бастаған. Міне, содан бері күресіп келеді. Ал Зауырбек өзінің ең алғашқы сыйлығында осы Бақтиярға сыйлады. 2020 жылы балаға 3-ші операция істелінді. Сол аяғына. Осы үш операцияның үшеуі осы Астанада ана мен баланың орталығында істелінді. Біресті бұл міне Россиядан, яғни алғыздым, 90 мың көлемінде тұр. Бұл жандарға рахметімді жаудырам, Алладан қайтсын дейм. Ана жүрегі қуаныштан толқып тұр. Оның көзіндегі мөлтілдеген жастан ақ аңғаруға болады. Бақтияр отбасындағы 4 баланың кенжесі. Қарапайым аяқ киімдер аяғын қажаған соң осындай арнайы бәтеңке киюге мәжбүр. Балғын Бақтиярдың арманы асқақ, мақсат айқын. Ауылда күшті ма? Қолыңа күшті ма? Ауылды. Осылайша бейтаныс отырған қос бүлдіршін өзара сөйлесіп ұзақ әңгімелесті. Зауырбек Бақтиярға арнайы дайындаған сыйлығын да табыстады. Түйін: қайырымдылық, қайырлы іс,
жас балғын кәсіпкердің осында егі бастамасы көңіл қуантық, десе де басқа жандарға үлгі болса екен дейміз. Абзал Азаматұлы, Бауыржан Смағұл, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Облыс бойынша 17-19 ақпан аралығында республикалық қауіпсіз жол акциясы жүргізілуде. Жол көлік оқиғаларын төмендету, жол қауіпсіздігі ережелерін өрескел бұзғандарды анықтау және оның алдын алу мақсатында ұйымдастырылған шарада карантиндік талаптар қатаң сақталған. Өңірде жыл басынан бері 1000-нан астам жол қозғалысы ережелерін бұзу дерегі тіркелді. Көбіне жүргізушілердің жылдамдықты арттырып, қауіпсіздік белдігін тақпағандығынан орын алған. Жаяу жүргіншілерде қарапайым ережелерді сақтамайды. В рамках проводимой работы Көкшетау қаласы әкімдігінің жанындағы жолаушылар көлігі мен автомобиль жолдары басқармасы мен сондай-ақ көліктік бақылау инспекциясы мен бірлесіп жүргізілген жұмыс шеңберінде жолаушыларды тасымалдау және жолаушыларды заңды тасымалдау фактілерінің жолын кесу бойынша рейдтік іс-шаралар жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ барлық тұрғындарға жол үстінде қырағы болу керектігін ескерткім келеді. Облыстық полиция басқармасының мамандары аталмыш игі шара жол көлік оқиғасы санының артуына біршама ықпал етеді деген үмітте. Осыған байланысты өңір полицейлері тұрғындардан жол ережелерін бұзбауды және жолдардың қауіптілігі жоғары аймақ екенін естен шығармау қажеттігін ескертеді. Облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің материалдары бойынша Көкше ақпаратқа дайындаған Тілек Қайыржан, Шоқан Таукеев. Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі бүгінге осындай болды. Эфирді тізгіндеген мен Айсауле Сезбек, сурдо аудармашы Любовь Сенченко. Жағымды жаңалықтармен қайта жүздескенше, еламан жұрт тыныш болсын.